Қайлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі өздеріңізбен бірге. Бүгін біз климаттың өзгеруі туралы айтамыз. Оның ішінде әлемдегі климаттың өзгеруі еліміздегі жағдайларға қалай әсер етеді, әсіресе ауыл шаруашылық саласына. Қазгидрометтің өкілі келіп отыр бүгін біздің студиямызға, ғылыми зерттеу орталығының климаттық зерттеулер басқармасының басшысы дейді. Қош келдіңіз. Тілла Керім. Әлде Кәрім ба? Тілла Кәрім Тұрсын. Атыңыз керемет екен. Рахмет. Я нағыз ана, қазақтың ұмытылып баратқан есімдер екен, да, есіміңіз. Керемет. Енді мына мәселені айтыңызшы. Расында, егер былай зер салып қарасақ, я бәріміз айтамыз, климат өзгеріп атыр. Бұл сөз көп айтылады да, бірақ біз осыған көбінде мән бермейтін сияқтымыз, я. Биыл біз оны кәдімгідей сезіндік. Әлемде жалпы климаттың өзгеріп атуы бізге де әсер ететін нақты сезіндік. Ол біріншіден, мынау солтүстіктен көп мөлшерде топан су келген кезде сезіндік. Одан мынау Қытайдан Шығыс Қазақстанға су келген кезде сезіндік, иә, аяқ астынан күтпеген жерден, иә, біз бұған дайын болмадық, иә. Енді қазір әсіресе мынау ауыл шаруашылығы саласының мамандары шегіртке көбейіп жатыр деген мәселені қатты көтеріп салып жатыр әлеуметтік желілерге, иә. Бұның қатысы бар ма мына климаттың өзгеруіне? Көп рахмет. Жалпы қазіргі таңда мына жаһандық жылынудың негізгі мәселесі болып тұр ғой, проблема болып тұр, иә. Жалпы климаттың өзгеруі бұл жаңа бір құбылыс емес. Бұл баяғы заманнан келе жатқан құбылыс, климаттың өзгеруі, бірақ оның ішінде мынау антропогендік факторлардың әсерінен, иә, адамзаттың парниктік газдардың көптеп шығарылуы, солардың барлығы климаттың тезірек жылынуына алып келіп жатыр. Ал өз кезегінде бұл климаттың жылынуы өте көптеген салаларға өзінің әсерін тигізіп жатыр. Мысалы, экономика салалары, иә, оның ішінде жаңағы сіз атап кеткен ауыл шаруашылығы дерлік. Оның ішіне келетін болсақ, жаңағы зиянкестердің көбеюі осы кезеңде жаңағы температураның өте жоғарылауымен байланысты болып отыр. Өте жоғарылауымен? Иә, мәселен, дүние жүзінде ауа температурасының жоғарылауы әрбір 10 жылға 0,19 градусты құраса, біздің Қазақстан территориясы үшін бұл көрсеткіш 0,36-ны құрайды. Қанша? 0,36. Яғни бұл бізде Қазақстан территориясында ауа температурасының жоғарылауы 2 есе қарқынмен жүріп жатыр. Неге? Бүкіл жер шарына қарағанда. Оның себебі мына Қазақстанның біздің географиялық орналасуымен байланысты, иә, бізде құрлық өте көп территориямызда, иә, және мынау әлемдік мұхиттардан алшақ орналасуында. Осы факторлардың арқасында біздің Қазақстанда ауа температурасы қарқынды жоғарылауда. Яғни, екі есе. Иә, иә. Төселме беткей температураны өзіне қабылдайды да, одан кейін ол температура қайтадан әлемдік космосқа кету керек, бірақ кету жаңағы бөлінетін жағдайда бізден ауадағы өте көп CO2, метан деп газдар айтып жатырмыз ғой, парниктік газдармен көп ұсталып қалады. Сондықтан бізде осы жаһандық жылыну процесі 2 есе жылдам жүріп жатыр. Оның әсері жаңағы адамзат баласына да әсер етіп жатыр, ауыл шаруашылығы болсын, жаңағы су шаруашылығына да өзінің әсерін біз енді көріп отырмыз қазіргі таңда. Биыл жаз қандай болады Қазақстанда? Биылғы жаз негізінен бұл құбылыстардың болуы, иә, әлемдік бұл Эль-Ниньо және Ла-Ниньо деген құбылыстар бар. Оның ішінде Эль-Ниньо құбылысы ол ауа температурасының көтерілуіне алып келеді. Бірақ алайда осы жылы Эль-Ниньо процесі бәсеңдеп, керісінше бейтараптық кезеңге келіп отырмыз да, осы жаз норма аясында болады деп күтілуде. Яғни қатты ондай аптап ыстықтар болмайды. Мәселен, 2023 жылы, иә, 2020 жылы бізде рекордтық өте жылы жыл болса, бұл жылы бізге норма шамасында болады. Норма шамасында болады. Иә. Иә, бірақ мына маусым айында Қазақстанның Маңғыстау облысы, Қызылорда өңірлерінде біз ауа температурасының нормадан жоғары болатынын күтудеміз. Соның салдарынан құрғақшылық болжануда. Осы екі өңірде, иә, Маңғыстау өңірінде және Қызылорда өңірінде, иә. Қызылорда өңірінде. Иә, қазірдің өзінде ол жақта 40-45 градус, солай ғой, иә, ауаның температурасы, иә. Бұл шілде айында да жалғаса ма? Шілде, одан кейін мынау соңғы тамыз айында да жалғаса ма? Әлде дегенмен бір төмендей ма ауа?
Жалпы бұл облыстарда, негізінен қазіргі таңда, соңғы жылдарда аптап ыстықтар өте көп болатыр. Мәселен, көптеген біз индекстарды қарастырамыз, зерттейміз, соның ішінде ауа температурасын тәуліктік 35 градустан асу жағдайлары осы оңтүстік Қазақстан, оңтүстік батыс және батыс Қазақстан облыстарында олардың қарқындылығы өте өсуде. Әрине, ондай аптап ыстық күндер болады, бірақ жалпы, егер біз жаз мезгілін алатын болсақ, бізде жалпы Қазақстан бойынша норма күтіледі, бірақ жаңағы аталған Маңғыстау, оңтүстік батыс Қазақстанда жаңағы нормадан жоғарырақ ауа температурасы күтілуде. Орталық Қазақстан, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстанға қатысты болжамдарыңызды айтып өтсеңіз, жаз айларына қатысты. Мұны сұрап отырған себебім, негізінен судың көлемі солтүстік Қазақстанға келді ғой өткен жолы. Көктемде, орталық Қазақстанда да су алған жерлер болды, шығыста да су алған жерлер болды, бірақ сол кездің өзінде көп мамандар айтты, енді қазір мысалы су басып жатыр, сіздер осы суды мүмкіндігінше пайдаланып, жинап қалуға тырысыңыздар. Өйткені жаз өте ыстық болады, құрғақшылық болады, сол кезде бұл судың көлемі бізге қажет болады деген сияқты. Сондықтан осы өңірлердегі, су алған өңірлердегі жаз қалай болады? Жаз, жаңағы мен атап өткендей, норма түсінде болады. Мысалы, ол солтүстік Қазақстан өңірінде, орталық Қазақстан өңірінде, мынау Павлодар облысы аймақтарында бізде жаз норма жылдағыдай. Жылдағыдай емес, жылдағыдай, мысалы, 23-ші жылы бізде өте рекордты жыл болды. Қазақстан территориясында біз 1941 жылдан бергі жасап жатқан мониторинг бойынша 2023 жыл бізде ең бірінші орынға шықты. Рекордты ыстық жыл болды. Ең ыстық жаз 2023 жыл? 2023 жыл болды. Оның алдында 2020 жыл тіркелді. Бірақ жалпы біз 10 ең ыстық жылдардың рейтингісін жүргізіп отырамыз Қазгидрометте. Сонда тек қана 1983 жыл ғана кіреді, өткен ғасырдан қалған 9 жылдың барлығы 2000 жылдан басталған жылдар кіреді. Яғни 2000 жылдан бастап бізде өте қарқынды болып жатыр. Сонымен қатар, шығыс Қазақстан, оңтүстік шығыс Қазақстан таулы аймақтарында бізде температура негізінен нормадан жоғары деп күтілуде. Яғни ол бізде неге әсер етеді? Ол мұздықтардың еруіне де әсер етеді. Сол себепті, сол осы биік таулы аймақтарда температураның жоғары болуы жаңағы мұздықтардың еруіне алып келеді. Ол мұздықтардың еруі өз кезегінде жаңағы су мөлшерінің көп болуына алып келеді. Және де тағы бір атап өтетін жағдай, мына климаттың өзгеруі жалпы бұлар қарқынды жауын шашынның болуын тудырып отыр. Жалпы климаттың өзгеруі, қазіргі таңда және болашақта оның өзгеруі жаңағы экстремалды метеорологиялық құбылыстардың көбеюіне алып келіп жатыр. Мысалы, қазір қай жерден байқап отырсыздар оны? Ол мысалға мынау бір күндік, бес күндік деген жаңағы терминдер бар, қарқынды жауын шашындар деген, солардың бізде мөлшерінің көбеюі бақыланып отыр. Және де өте жаңағы климаттық зерттеулер институттарының мәліметтері бар. Мысалға Орталық Азия аймағы қазір өте сондай бір үлкен қызығушылық тудырып отырған аймақ. Және болашақта бізде осындай экстремалды климаттық құбылыстар жоғарылайды деп күтілуде. Оның ішінде жоғарылайды. Жоғарылайды деп күтілуде. Экстремалды климаттық құбылыс деген мысалы біздің жерімізде ол қандай құбылыс болуы мүмкін? Ол мәселен жаңағы ауа температурасының, максималды температурасының 35 градустан жоғары болуы. Бір күндік температураның, тәуліктік температураның 35 градустан жоғары болуы. Мысалы, аптап ыстық болуы. Аптап ыстық болуы, одан кейін жаңағы жауын шашындардың көбеюі. Қарқынды жауын шашындар. Жауын шашын өте көп мөлшерде. Көп мөлшерде болады. Егер мысалға мәселен айтатын болсақ, таулы аймақтарда айлық норма, мәселен 200 мм дейтін болсақ, бір күнде бізде мысалға 40 мм түсу мүмкінді. Ал жалпы егер бір айдың ішінде біз 200 мм алатын болсақ, егер бір күнде бізде осындай 40 мм, 20-25 мм түсетін болса, онда бізде айлық нормаларды асу ықтималдылығы жоғары. Тіпті айлық нормадан асып кетеді, бірақ сондай болжамдар бар. Дұрыс қой, біз мұндай көлемде мысалы бір айлық норманың бір 3-4 күнде түсуіне дайын емеспіз ғой біз негізі. Бұл көптеген енді апатты жағдайларға алып келеді ғой, жаңағы адамның өміріне әсер етеді. Ал енді біздің жерімізде, мысалы, Америка құрлығындағыдай, мысалы, торнадо, немесе сондай бір алапат құйын дейді ғой қазақтар. Біз өйткен жазық жеріміз ғой, алапат бір құйын болу, немесе қатты жел, әсіресе орталық Қазақстанда, мысалы, солтүстікте де солай, қатты жел орын алуы, осындай құбылыстар байқалуы мүмкін ба, мына климаттың өзгеруіне байланысты?
Қазіргі таңда соңғы жылдары, жалпы, енді Ақмола облысының Астана аумағын алатын болсақ, жалпы желдің жылдамдығының азаю бақылауында. Азаю, керісінше. Yeah, керісінше азаю. Егер бұған дейінгі климаттық нормалар бойынша бізде олар өте көп болатын болса, қазіргі таңда керісінше олардың төмендеуі байқалуда. Сіз немен байланыстырасыз оны? Мен мысалы оны мына алым жасыл пояс дейді ғой. Астананы қоршаған жасыл мына желектің өсуімен байланыстырамын мысалы. Сіздер немен байланыстырасыздар? Иә, әрине, оның да өзінің әсері бар. Жаңағы жасыл пояс деп жатамыз, иә, ол да әсері бар. Және де мынау бізде қалада үлкен ғимараттардың соғылуы да мысалы әсер етеді. Иә, ол жаңағы қалалық синдром деп аталатын бір термин бар. Иә, ол жаңағы қалада индустриалды аймақтың көбеюі, иә, жаңағы асфальттың көбеюі бізде керісінше температураның көптеп қызуын алып келеді. Яғни бізде сондай қалалық аймақтарда ауа температурасы жоғарылау болады. Басқа, мысалға, ауылдық мекендерге қарағанда. Сол сияқты жаңағы желдің әсеріне де солай әсер етеді. Алматы қаласында да, мысалы, бұлтырма бір алапат желдер болды, иә? Бұлтыр емес, алдыңғы жыл ма, есімде жоқ нақты. Алапат бір желдер болды. Мына таудың бөктеріндегі ағаштардың бәрі сынып, кәдімгідей құлап жатқанын көрдік та. Енді сұмдық бір көріністер болды ғой. Мұны немен байланыстырасыздар сіздер? Жалпы Қазақстан территориясында, негізінен Алматы облыс аймағында жалпы циркуляциялық жағдайлар олар кішкене өзгеше. Яғни олар жаңағы орысша айтқанда горно-долинная циркуляция деп айтылады. Олардың процестері кішкене басқаша жүреді. Яғни жел қарқындырақ жүруі мүмкін, температура кішкене өзгешерек өзгеруі мүмкін. Мәселен, бізде енді жазық аймақтарда, Астана қаласы, солтүстік Қазақстан облыстарында бізде тау жоқ, сондықтан бізде жаңағы жел мұнда тұрақтамайды, мысалға, жел өте береді. Ал Алматы облыс аймағында, биік таулы аймақтарда бізде горно-долинная циркуляция әсерінен бізде жел ол жаңағы циркулировать етеді. Сондай өзінің бір ерекшеліктер бар әр аймақтың. Соның ішінде жаңағы Алматыда осымен байланысты. Яғни жел мысалға тау, қарапайым тілмен айта берейін, жаңағы тауда асып өтпейді, сондықтан ол бөктерінде жүреді, бөктерінде жүреді, кейін сейіледі. Процестерге байланысты циркуляциялық. Енді сіздер жаңа болжам жасап жатсыздар ғой, иә? Қазгидромет алдағы уақытта мысалы келесі жылы мынандай болуы мүмкін деген бір ұзақ мерзімді болжамдар жасайсыздар ма? Мысалы климаттың өзгеруіне байланысты Қазақстан алдағы 5 жылда мынаған дайын болу керек деген сияқты. Әлде 5 жыл деген бұл қазіргі климаттың өзгеру жылдамдығына сай емес па? Яғни менің айтайын дегенім, өте жылдам өзгеріп жатыр, 5 жылды болжау мүмкін емес деген сияқты. Мұндай болжамдар бар ма? Жалпы болжамдар өзі бірнеше жаңағы кезеңдерге бөлінеді, иә, категорияларға деп айтайық. Ол қысқа мерзімдік, орта мерзімді және ұзақ мерзімді, иә. Қысқа мерзімді болжамдар бұл бір күн, үш күн арасындағы болжамдар, иә. Оның ішінде жаңағы өте қысқа мерзімді де бар, жаңағы бірнеше сағаттық. Орта мерзімді олар бізде 2 аптаға жетеді. Екі апталық болжамдар ақталушылығы қысқа уақыттыққа қарағанда төмен болады. Бұл қазіргі таңда негізінен тек Қазақстанда емес, бүкіл дүние жүзіндегі негізгі мәселе. Себебі нақты болжамды тек қана қысқа мерзімде ғана бере алады. Тек қана, иә, қысқа немесе орта мерзімде, иә, 2 аптаға дейінгі ғана уақытқа беріледі. Ал бір айға немесе ары қарай маусымдарға немесе жылдарға созылған болжамдардың ақталушылығы төмен болады. Себебі бұның барлығы бізде табиғатта болып жатқан процестерге байланысты. Ол процестерді өкінішке орай ұзақ мерзімге болжау қиын. Бірақ көптеген ғылыми зерттеу институттары бар. Олар өте ұзақ мерзімге болжамдар шығарады. Оның ішінде біз 2030 жыл дейміз, 2050 тіпті 2100 жылға дейінгі болжамдар бар. Бар, иә? Иә, бар. Ол болжамдарды сондай болжамдар бар ма? Климаттық нақты. Иә, біз сонда климаттық жаһандық модельдердің нәтижелерін қолданамыз, оларды өзіміздің территорияға бейімдейміз, иә. Сол бойынша мысалға бізде 2050 жылға қарай ауа температурасының бұдан әрі қарай 2 градусқа жоғарылауы күтілуде. Ал тіпті 2100 жылға қарай бұл көрсеткіш 4-6 градусқа жоғарылауы мүмкін. Мәселен, біз Қазақстан жаңағы Париж келісімін қабылдадық өзімізге, иә. 60-шы жылы жасыл ел боламыз дедік, иә, дұрыс? Иә. Ауа температурасын 1,5-2 градусын асырмаймыз дедік, иә. Бірақ барлық жаңағы ғылыми зерттеу институттарының глобалды климаттық модельдер нәтижесі бойынша біздің территорияда орталық Қазақстан аумағында ауа температурасы 2050 жылға қарай өкінішке орай бұл көрсеткішті асып түседі деп күтілуде. Егер ондай асып түсетін болса, біздің елімізде қандай өзгерістер болуы мүмкін?
Біз тропикалық ел боламыз ау, онда, или қалай? Бұл өзгерістер жаңағы, енді біз су қауіпсіздігі, тапшылығы бар бізде, астық қауіпсіздігі деген сияқты салалар бар, ол шаруашылығы ең маңызды. Осы саларға әсер ету мүмкін деп ойлаймын. Мысалға бізде өзендердегі судың болуы бізде қар жамылғысының болуымен байланысты. Мәселен, бізде қар қанша жауса, сонша су бізде болады. Яғни қармен қоректенеді. Қардың жауы мерзімі азаяды. Сәйкесінше бізде жаңағы судың көлемі аз болады. Жаз маусымда бізде көп булану процесі болады. Булану процесі, онсыз да бізде су аз, жазғы жаңағы су сабасы мерзімінде. Ол да судың азаюын алып келеді. Ал судың азаюы бізде ол жаңағы ауыл шаруашылығына құрғақшылық алып келеді. Жаңағы ауыл шаруашылығындағы зиянкестер, жаңағы айтып жатырмыз ғой, саранча мысалы, солардың көбеюіне алып келеді. Жақсы. Қараңыз, енді дәл қазіргі уақытқа сіздердің жасап отқан болжамдарыңыз бойынша Маңғыстау дедіңіз, сосын Қызылорда. Осы екі өңірде нақты құрғақшылық болатын сіздер болжап беріп отырсыздар. Дұрыс қой? Яғни екі өңірдің әкімшілігі қазіргі тұстан бастап ертеңгі күзгі мысалы шөптің жетіспеушілігі, былтыр есіңізде болса сондай проблема болған мысалы. Мал қырылып атты деген сияқты. Осының алдын алуға шара жасау қажет, дұрыс қой? Дәл қазір. Сосын шегірткеге қатысты. Сіз не айттыңыз жаңа, күн ысығанына байланысты шегіртке көбейіп жатыр деді. Зиянкесті жәндіктердің көбеюіне алып. Көбейіп жатыр. Бұл қай өңірлерде байқалып жатыр қазір? Осы өңірлерде болады ғой, Маңғыстау, Қызылордада, дұрыс па? Әлде басқа да өңірлерде осылай жалғаса ма? Нақты жаңағы саранша туралы айтасыз ба? Иә. Енді мен ол жағынан маман емеспін, өкінішке орай. Біз тек жаңа температура жауын-шашын бойынша ғана белгілі бір методикалар бойынша болжам жасаймыз, сондықтан құрғақшылық осы аудандарда болады деп күтілуде. Жақсы, түсінікті. Мен ойлаймын, бұның өзі бір жақсы ақпарат, өйткені бізді көріп отырған Маңғыстау өңірінің әкімшілігі және Қызылорда облысының әкімшілігі қазіргі бастан осы құрғақшылықтың салдарының жеңіл болуына, қазір күресіп отыр ғой, күресуі тиіс, соған бір шаралар жасау керек. Былтыр есіңізде болса, мына Маңғыстау өңіріне күзде, қара күзде Ақтөбеден шөп жеткізіп аттық мысалы. Осыны қазір бастан ойластырып, қазір логистикасын жасап деген сияқты келіссөздер жүргізіп, соны жасап қоюға болады ғой мысалы. Малды, білмеймін, сол түске айдап алып келу керек шығар, бағу керек шығар сол жаққа деген сияқты. Мысалы, Қызылорда өңірінде өзінің бір әрекетін жасау керек шығар дегенде. Енді біздің тараптан болжам, ары қарайғы шешімдерді жергілікті атқару органдары. Сол мақсатта бүгін бағдарламамыз жасап отырмыз. Көп рахмет өзіңізге, студиямызға келіп ақпарат бергеніңіз үшін. Үнемі байланыста болыңыздар, сіздер бізге өте керек азаматсыздар. Бүкіл халыққа керек азаматсыздар, оны кеше байқадық. Су тасыған кезде, сондықтан алғыс айтамын өзіңізге. Ардақтағайын, ертең жүздескенше қоштасамыз, ел аман, жұрт тыныш болсын.